өте күтпеген шағым түсіп жатыр. Ол Қазақстанның түкпір түкпірінде мектептерде жөндеу жұмыстарына ақша жинау, кейбір жерлерде тіпті мұғалімдерден, ата-аналардан сондай ақша талап еткен фактілер бар деген шағым түсіп жатыр. Бүгін біз оны оқу ағарту министрлігінің өкілімен және талқыладық. Сондықтан бұл мәселені бір емес, бірнеше рет қайталанбау үшін бірден шешіп алу мақсатында осы жұма күніне дейін тек қана менің емес, біздің әлеуметтік мәдени даму комитетінің депутаттары, өздеріңіз білетін Дәулет Мұқаев болсын, Нартай Аралбайұлы болсын, Гауһар Шәймерденқызы болсын, Таңсәуле Ғабдылманапұлы, бар кез келген депутаттың атына е-өтініш арқылы қай мектеп, қай өңірде қандай заңсыздық жасаған туралы шағымдана аласыздар. Сонымен қатар осы менің инстаграм парақшама жеке хаттар жазатын бөліміне жазуларыңызға болады. Бір өтініш, нақты қай мекенжайдағы, қай аймақтағы мектеп екенін көрсетіп атап өтсеңіздер. Күтеміз мәселені, бірігіп шешеміз.